Флаттершай, қызық болар. Айдахардың қызықтығы де жоқ. Қорқыныш дегені рас, бірақ қызық емес. Флаттершай, Айдахардың ұлы көші бір ғасырда бір-ақ рет болар. Расы мен ақ осындай мүмкіндіктен айырылғың келе ме? Сұрағыңа жауап берейін. Иә! Флаттершай, сен мұны көруің керек. Нен айтасың? Алып жүзбе қанаттары бар, демінен от шығатын айдахарды айтып тұрсың ба? Енді, иә. Рахмет, бірақ мен бармайым. Тыңда, мен сені мен көбелектердің қызықсыз қоныс аударуын бақыладым. Енді сенің кезегің. Айдахарлардың көшін көруің керек, мені мен бірге. Айттым ғой, бармайым. Жарай, дегенің болсын. Сүйкімді пони, сүйкімді пони, сүйкімді пони, сүйкімді пони, сені көп күтті. Сүйкімді пони, әлемге ғажайып нұрыңды төк. Риясыз күлкі, мейірім, шыжүрекпен сыйларсың бізге. Түрлі оқиғаның, сәніміз ғажайып біздің әніміз болды. Сүйкімді пони, біз болайық біріміз бірге. My Little Pony. Достық жеңілмейтін күш. Спайктың оралуы. 21-ші бөлім. Айдахарларды көрмей тұрмын. Менде. Менде көрмей тұрмын. Қабат Тегенай, оларды көріп үлгермей қалдық па? Жоқ, қайдам? Біз ерте келдік. Бұл жақсы болды. Ешкімнің көзіне түспестен олардың көшінің әрбір кезеңін көреміз. Ей! Маған қараңдаршы. Жергілікті атақты пониге ұқсаймын ба? Қараңдаш? Айдахарлар қандай киіммен жүргеніңді көргенде атақты пони боласың. Өте әдем болып тұрсың, бірақ біздің жанымызға таса жерге түссең қайтеді. Әдемі деген бер жағы. Мен мінсіз болып тұрмын, солай емес пе? Қараңдар, айдахарлар! Бары осыған ама? Ал енді бұған не дейсің? Бұл да қызықсыз ба? Жоқ. Бұл әсерлі көрініс болды. Ғажап. Сондай қорқынышты? Иә, біз айдахарлар күштіміз. Бізбен санасуға тиіссіңдер. Иә, дұрыс айтасың, Спайк. Мұндай алжапқышты бұрын көрген емеспін. Е, алжапқыш тағып алдым. Несі бар? Қабыршақтарға, қауырсындарға қара жидек жағылса, оңайлықпен кетпейді ғой. Ебедейсіз айдахардың үстіндегі дақ оңай кете қоймас. Оны жайына қалдыр, Рейнбоу Дэш. Спайктың стилі ерекше. Ол өзге айдахарларға ұқсамайды. Сонысы жақсы. Менің кішкентай Спайкім. Спайки сондай сүйкімді. Мен өзге айдахарларға ұқсамаймын ба? О, мүлде ұқсамайсың. Ұқсаудың керегі не, Спайк? Сенің бойыңда қорқынышты айдахарлардың түсіне де кірмейтін қасиет бар. Не? Бетіңнің сүп сүйкімді томп-томпағынай. Сүйкімді? Айдахар сүйкімді болмау керек. Қымбаттым, бетіңнің қызарғаны ерекше. Саған қатты жарасады. Ашуланған кезде өте сүйкімді болып кетеді. Сүйкімді дейсің бе? Мен кіммін? Кім болуым керек? Білмеймін. Қайталап айтам, сені мұнда жұмыртқаның ішінде жатқан жеріңде әкелген. Сені кімнің қайдан тауып алғанын білмеймін. Сонда сенің бар білетінің осы ма? Өкінішті ақ, Спайк. Бұл менің кім екенімді білуіме көмектеспейді. Жауабын білуім керек. Шынымды айтсам, айнаға қарасам, бейтаныс мақлықты көрем. Туу, Спайк, дәл қазір іздеуді бастайық. Сенің қайдан қалай келгеніңді анықтайық. Не? Рас па? Әрине, бір мәлімет табатынымызға сенімдімін. Ештеңе жоқ. Мұнда да ештеңе жоқ. Айдахарлар туралы ештеңе жазылмапты. Не деген сұмдық? Иә, бұған сену қиын. Бірақ понилер айдахарлар туралы ештеңе білмейді екен. Олар қорқынышты болғандықтан араласуға қорыққан болар. Қызық. Айдахарлар жылай ма екен? Қойшы, Спайк.
Түгет бей Туайлайт. Мен қайтсем де кім екенімді анықтаймын. Сәлем! Сәлем! Қайырлы таң! Бірге таңға ашшеміз бе? Табылған ақыл. Менің қарным ашты. Мен бармайым. Дереу іске кірісуім керек. Дереу іске кірісуім керек бе? Иә. Өзімнің кім екенімді білгім келеді. Айдахар қандай болу керек екенін білгім келеді. Мұны айдахарлар көшіне қосылу арқылы ғана жүзеге асыруға болады. Не? Спайк, бұл ақымақты қой. Сенің айдахар екеніңді білемін. Бірақ әлгі айдахарлармен ойнауға болмайды. Олар алып қорқынышты ғой. Ал мен кішкентаймын. Жасықпын. Және алжапқыш тағам. Иә, сол үшін оларға қосылуым керек. Бірақ мерт болуың мүмкін ғой. Қымбаттым. Бұл жолы Рембудеш өте дұрыс айтады. Мен сүйкімді басыңдағы бірде бір қабыршаққа алып қорқынышты айдахарлардың зиян келтіргенін қаламаймын. Кешіріңдер, мен сонда шешім қабылдадым. Кеш қалмай тұрғанда бірден естесеңші. Ей, бер, бер деймін. Қойыңдар. Кете берейін бе? Оның кеткеніне қарап тұрасың ба? Иә, Спайк, кітаптарым секілді мен де сенің сұрақтарыңа жауап бере алмаймын. Не үшін кетіп бара жатқаныңды жақсы түсінем. Өйткені бұл іздеу жұмыстары сен үшін өте маңызды ғой. Сені тоқтатуға біздің құқымыз жоқ. Мүмкін. Сонда да бұл ақымақтық. Бірақ өзімде талай ақымақтық жасағанмын. Білеміз. Жарайды, қоштасайық, Спайк. Сенің оралуыңды бәріміз тағатсыздана күтеміз. Иә, сенің іздеу... жұмыстарың. Іздеу жұмысы арқылы сұрақтарыңа жауап табатыныңа сенеміз. Рахмет сендерге, солай болады. Кездескенше, Спайки Уайки. Сенің қолыңнан келеді. Біз саған сенеміз. Оның соңынан барамыз ба? Әрине. Өте жақсы. Жас өспірімдер. Жылдамдықтарды өлшемдерді менікіндей. Біз нағыз айдахарға ұқсамаймыз. О, не дегенің? Бұл тамаша костюм. Менің таңдаулы туындам. Тынаш, айдахардың үштерді дауыспен сөйлегенін біліп қоймасын. Ал енді алға, кеттік. Кешіріңдер. Сәлем, мен Спайкпын. Шегіртке емес. Спайк екеніңе сенімсің бе? Жоқ, мен Спайкпын. Дегенмен күмәнім де жоқ емес. Меніңше, сен сайқымазаққа көбірек ұқсайсың. Достар, жетер енді. Оны жайына қалдырыңдар. Әйтпесе ұшып кетер. Қанаттар бар ол сәрине. Көш кезінде апаңмен бірге ұшасың ба? Жоқ. Жа-жақ, кішкентай Спайк шымыртқадан енді шыққан шығар. Сондықтан әлі де саусағын сұрады. Саусағымды сұрмайтын болғам. Олай болса, біз сені неге бұрын көрмегенбіз? Не ғой, мен Панивилияда тұрам. Панивилияда ма? Ха, ендеше түсінікті. Бойыңда понидің қаны бар екен сезіп тұрмын. Тіпті жартылай понисің дегім келеді. Мен нағыз айдахармын. Міне? Мүмкін айдахар болып кейінген пони шығарсың. Айдахар болып кейінген пони! Иә, өте күлкілі. Мен нағыз айдахармын. Солай ма? Дәлелдеш. Қалай? Өзіңнің әрекетіңмен. От жарысын ұйымдастырайық. Иә! Yeah.
бәрінен асып саласың ба? О, Селесте ханшайымнан құрметті Спайк. Ха, көрдіңдер ме? Спайк понилер ханшайыммен хат жасса декен. Ол хатты тастай салды, онда маңызды бірденге болуы мүмкін ғой. Әзірге оны қоя тұр Туайлайт, Спайққа көмектесуіміз қажет. Я, білем. Жеңім баз анықталды. Алақай, алақай, алақай. Бұрынғы жеңіл күрес. Олардың біреуі мен Спайки Уайкидің күресуіне жол бермеуіміз керек. Кеттік, мен Спайкті жекпе-жекке шақырам. Мұна әпендігім? Мүмкін Крэклдің ағасы шығар. О, олай болса түсінікті. Дайынсыңдар ма? Бастаңдар! Спайк жеңді! Алақай! Алақай! Жарайсың, балақай. Мүмкін айдақар екенің рас шығар. Мүмкін. Файлайт, сенің жоспарың шынымен жүзеге асқан тәрізді. Сонымен келесігім. Сен мақтана бастаған сияқтысың. Бұл маған ұнайды. Мынау мен күрессен қайтет. Бастаңдар! Спайк, сен бізге айдақар екеніңді әлі дәлелдеген жоқсың, солай ма? Бірақ босқа тұрысқан жоқпын ғой. Солай шығар. Енді келесі шарас. Тау патшасы! Мүмкіндікті пайдалануым керек. Асықпаңдар! Тау патшасы! Тағы да сәтсіздікке шыраған сияқтысың, балақай. Келесі жарыста да қалай жеңілетініңді көрейік. Лаваны кім көбірек шашыратса, сол жеңеді. Алға! Бұл жолы Спайкті жайына қалдырамыз. Алға! Не болды, Спайк? Понидің костюмі бүлінет деп қорқасың ба? Онша дұрыс болмады, Жоқ, керемет болды. Осыдан кейін ешқандай пони аман қалмас еді. Сен кішкентай айда қарсың. Жарайсың. Спайк, жаңа секіру арқылы өзіңнің мұқты екеніңді көрсеттің. Саған жаңадан келген айда қар атағым беремін. Ал қазір атақ беру рәсімі. Айда қарша көңіл көтерейік. Алақай! Бұл керемет болды. Керемет деймісің? Пани Эмилияның өлшемі бойынша солай шығар. Бізден айырылмас, Спайк. Саған әлі талай нәрсе үйретеміз. Мен ешқайда кетпеймін. Мен енді бір жола осында қалатын сияқтымын. Бір жола? Спайки Уайки мәңгі мұна қорқынышты айдақарлармен қалама? Мәс саған, бұл сұмдық қой. Қап, оны кітапханадан шығармауым керек еді. Жоқ, Рейнбоу Дэш, бұған мен кінәлімін. Оны бұл әрекетке де итермелеген мен. Спайк, меніңше нағыз айдақарлар шабуылына дайын сияқтысың.
Жақын маңда феникс жұмыртқалары салынған үйе бар. Оларды алып кетеміз. Бұған батылың жететін шығар. Е, мен қобалжып тұрмын, бірақ дайынмын. Олай болса, кеттік. Кешіріңдер, мен сендерді кратердің жанында күтем. Шабуыл аяқталған соң бәрін ақылдасамыз. Қап, олар спайк алып кетті. Соңдарынан барайық. Рейнбоу Дэш, тоқта. Біз іш алмаймыз. Оның үстіне костюмдерімді бүлдіресіңдер. Кешіріңдер, бірақ спайққа көмектесуіміз қажет. Жарайды, онда көмектесеміз. Бұлай болсын, сен жаңадан келдің. Сондықтан атанасын ұядан әкетуін керек. Жолым болды. Бар енді. Эй, Феникс Мұрзамен ханым, сіздермен сөйлесуге бола ма? Бірнеше сұрағым бар еді. Бол, Спайк. Эй, білгіштер, мен ұстап алыңдар. Бұл не? Жарып шыққан ғой. Не істейміз? Балапандарды алып кетеміз әрине. Ұстаңдар! Не болды? Ұшып кетті. Эй, сен жұмыртқа ұрлап алғансың ба? Демек қолымыздан бірдеңе келген екен. Алақай! Жарайсың, Спайк. Не қарап тұрсың, Спайк? Жарсаңшы оны. Жұмыртқаны ма? Е, бар күшіңмен жерге бір ғой. Жар, жар, жар ғыне! Жар, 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 жар! Не ғып тұрсың, жар! Жар, жар, жар дейді! Жар! Жоқ, бұлай болмайды ғой. Мен де осындай болдым, бұлай істей алмайым. Сен не дедің? Жармаймын дедім. Маған ешкім бұлай дей алмайды. Он ешкім ренжет алмайды. Дұрыс айтады. Мен төбелес алмайым, сән қуған тұнатам. Бірақ оның басындағы бір қабыршақ түсетін болса, көздеріңді жоям. Қорқып кеттік қой. Спайк, мына понилер сенің досың ба? Е, достарым. Сендер ешқашан бұлардай бола алмайсыңдар. Қане, табандарыңды жалтыратпасаңдар, арсыз айдаһарлар тап бергенде понилердің не істейтіндерін көресіңдер. Солай ма? Не істейді? Қашайық! Үлгердік. Рахмет сендерге. Оқасы жоқ. Біз доспыз ғой. Дос деген бер жағы. Сендер менің отбасымсыңдар. Құрметті Селестия ханшайым. Айдахарлардың ұлы көшін көрген соң, айдахарларға қосылып, солар сияқты болсам деп ойладым. Бірақ мынаны түсіндім. Қандай болғаның маңызды емес, кім болғың келетіні маңызды.
Айдахар болып дүниеге келсем де, Эквестриядағы пони достарым маған мейірімді, адал, әділ болу дүйретті. Понивилия мекенім. Понилер отбасы мекенін мақтан етем. Қош келдің, балақай. Менен айрылма. Мен саған жақсылық жасауды мейірімділікті үйретем. Фильм Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясында аударылып дыбысталған 2020 жыл.